Ал Алматыдағы Әбілхан Қастеев мұражайында алдағы күзде Виктория мен Альберт музейінің көрмесі өтеді. Онда Джамиль Прайс жүлдесін иеленген 11 қылғалам шеберінің 35 туындысы қойылмақ. Ислам дәстүрі арқылы берілетін қазіргі заманғы көркем өнер мен дизайн шеберлерінің халықаралық байқауы 2009 жылдан бері өткізіліп келеді. Бұл жолы көрмеге Ауғанстан, Мали, Пуэрто-Рико, Таиланд секілді біраз ел қатысады. Джамиль Прайс көрмесі таяуда Стамбулда болды, қазір оңтүстік Кореяда жүр. Одан кейін Алматыға келіп, 90 айына дейін өтетін болады. Қазіргі таңда әлемде көптеген инновациялар бар, сондықтан бұл кез келген адамға өз жұмысын және бар шеберлігін көрсететін тамаша мүмкіндік. Олар байқауға қатысып, үздік туындылар әлем мұражайларында сақталады.